Саламатсыздар ма? Пән физика, сынып 7-ші сынып. Сабақтың тақырыбы практикалық жұмыс номер 3. Графиктік есептер шығаруға үйрену. Оқу мақсаты: S-тің тыға тәуелділік графигін тұрғызуда координаталар осьтерін пайдаланып есеп шығару. Сабақ мақсаттары: әртүрлі қозғалыс үшін координаталар мен жылдамдықтың уақытқа тәуелділік графигін тұрғызып үйренесіңдер. Grafik boyunca denenin kozgalı sıfatın, jıldamdığın, koordinatasını anıqtaudı üyrenesindir. Kez gelgen kozgalısı grafik türünde sıfattauğa boladı. Bu kozgalısı körnekü türde körsetuge mümkündük beredi. Ol üçün abscissa ösinin boyuna kozgalısı uaqtın, al ordinata ösinin boyuna dene koordinatasının mänderin tañdap alınğan masştabpen salamız. Äri qaray bir qalıptı jäne tüzü sızıqtı kozgalatın dene kozgalısının теңдеуін қолданамыз. X тең X нөлі қосылған VT. Осы теңдеуді пайдаланып, дененің X координатасының T уақыт қозғалыс уақытына тәуелділік графигін саламыз. Сонда алынған сызық дене координатасының уақыт бойынша қалай өзгеретінін көрсетеді. Қарапайымдылық үшін дененің T тең 0 уақыт мезетіндегі координатасы X нөлі тең 4 метр болатын нүктеден координаталар өсінің оң бағытында V тең 2 метр секунд жылдамдықпен орнынан қозғалған жағдайын қарастырайық. Бұл дененің қозғалыс теңдеуі X тең 4 қосылған 2T. Математика курсынан мындай тәуелділік түзу сызық болып табылатыны белгілі. Ал түзу сызық сызу үшін 2 нүктенің болуы жеткілікті. Өйткені 2 нүкте арқылы тек бір ғана түзу жүргізуге болады. Формулаға уақыттың еркінші таңдап алынған екі мәнін, мысалы 0 секунд пен 2 секундты қойып, координатаның 4 метр және 8 метр болатын екі мәнін аламыз. Төмендегі кестеге қараңыздар. Бірінші суретте бейнеленген графиктен бақылау басталған мезеттегі дене координатасы X нөлі тең 4 метр нүктеде болған және оң бағыт ретінде таңдап алынған координата өсінің бағыты мен қозғалысын біле аламыз. Егер ордината өсіне жылдамдықты мәнін, ал абсисса өсіне уақытты салсақ, онда жылдамдық графигін аламыз. Біздің жағдайымызда ол екінші суреттегідей болады. Жылдамдық графигі бойынша дене жүріп өткен жолды оңай анықтауға болады. Ол үшін жылдамдық графигі мен уақыттың берілген мәні арқылы уақыт өсіне перпендикуляр бағытта тұрғызылған сызықпен шектелген фигураның ауданын есептеу қажет. Үшінші сурет. Біздің жағдайымызда S-тің 2 көбейту 4 секунд тең 8 метр. Бірінші тапсырма: дененің қозғалыс графигі бойынша қозғалысты оңай сипаттауға болады. Графиктері 4-ші суретте берілген 1-ші, 2-ші және 3-ші денелердің қозғалысын сипаттап көріңдер. Екінші тапсырма: автокөлік жылдамдығының уақытқа тәуелділігінің дұрыс графигін көрсетіңіз. Білім алушы жылдамдықтың уақытқа тәуелділік графигін көрсетеді, жауабын түсіндіреді. Үй тапсырмасы: OX өсінің бойымен екі дененің біріншісі X1 тең минус 10 қосылған 2T, екіншісі X2 тең 4 минус 5T теңдеуіне сәйкес қозғалып келеді. Олар қай уақыт мезетінде және қай нүктеде кездеседі? Есепті аналитикалық және графиктік жолмен шешіңдер. Жақсы, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.